6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Қарлығаш, сен жоғарыдасың. Бұтақтардың артына тығылғансың. Таптым, таптым, алақай. Түй, тауып ала бересің. Ойнағым келмейді. Қалайсың, балдырған? Көріспегелі біраз уақыт болды. Сен мен сөйлескім келмейді, аулақ жүр. Дос емес бедік? Сен мен дос болам деп көрмегенім жоқ. Самрықтан әрең құтылдым. Жәрәт, өзің біл. Сол самрық секілді супер көлік болудың жолын тауып келіп едім. Мейленді. Қандай жолын? Қысқасы, жоспар болай. Не істеуім керек? Сен қазір суға шомылып жүріп, өтірік батқандай боласың. Қарлығаш сені құтқарып алады. Сосын оны мен айтқан көлік жайға апарасың. Сол жерде оны ұйықтатып тастаймыз да? Ұйықтатып? Бер қара. Супер көлік болу үшін тым құрғанда ұшалуымыз керек. Сол себепті біз қарлығаштың ұшу механизмін біліп алсақ, өзімізге дәл сондайын орнатып алмаймыз ба? Ол да дұрыс екен, бірақ неге қарлығаш? Самұрықты ұйықтатып көргің келе ме? Көмектесіңдер! Көмектесіңдер! Анан қайда? Үйің апарып тастайын ба? Жер, жолды көрсет. Мұнда ешкім жоқ қой? Қазір шақырып келем. Балақай! Есік таш! Балақай! Балақай! Қарлығашты еш жерден табалар емеспін. Бұлай ұзаққа кетпеушет, қайда жүр екен? Қазір табамыз. Бізді қалай тез табады десем, GPS орнатып алыпсың ғой. Ия, сынақтан өткізіп көрейін дегем. Қарлығаш неге алысқа кетті екен, соны түсіне алмай тұрмын. Мүмкін, құрылғы істен шыққан болар. Қарлығаш бұл жерде не істеп жүр? Жарайсың, батырым. Енді қарлығашты ұйықтатайық. Абайла, денсаулығына зиян келмесін. Әрине. Ауруханада балаларды ұйықтатуға арналған ертінді ғой. Алаңдама. Қарлығашқа қауіп төніп тұр. Оттегі жетіспеушілігін көрсетіп тұр. Кеттік. Алайда мен жетем дегенше біраз уақыт өтеді. Сен құтқара бер. Маған сенің күшің қажет. Бір ой бар. Қайда болсам да тауып алатындарыңды білгенмін. Рахмет, достарым.